Bilip jüremge jazılıңыз Assalamu alaykum. Kültegin Türkü halıktarının əskeri jetekşisi jäne kolbaşısı ol köptegen köşpendi taypalardı kök tuudun asına biriktirgen bul batırga arnalgan ejelgi jazba eskertkişi bar. Әйгілі батыр 685 жылы Орхон өзенінің жағасында дүниеге келген Құтлық қағанның кенже ұлы. Қапаған қағын қайтыс болғаннан кейін билікті өз қолына оның туған ағасы Білге алды. Ал Күлтеген түрік әскерінің бас қолбасшысы атанды. Ол кезде оның қылышына ешкім қарсы тұра алмаған. Оғыздар, қырғыздар, соғдылар, қытайлар және басқа халықтардың әскерлерін бағындырып өз империясына қосып алған. Тарихи деректерге қарағанда Күлтегіннің 10 жасында ер атанып, алғаш көзге түскен соғысы 694 жылғы Жау, Жу және Дин Жу аймақтарында болған соғыс. Қапаған осы соғыста 90 мың тұтқынды қолға түсірген. Міне осыдан былай Күлтегіннің ерлік жолы басталады. Тарихи деректер сол кездегі ел тәуелсіздігін сақтап қалу жолында болған қырғын соғыстардың бірде-біреуінің Күлтегінсіз өтпегені аңғартады. Батыр 47 жасқа жетіп, қаза тапқанда төрткіл дүниеден түгел елшілер келіп, рухына тағзым етіпті. Басына ел тарихын жазып алып, ескерткіш орнатыпты. Сол ескерткішінің ғылыми көшірмесі бұл күнде тәуелсіз еліміздің астанасында Еуразия ұлттық университетінің бас ғимаратының төрінде тұр. Біліп жүремге жазыламыз, осы видеоға лайк басамыз.